Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы, мен бүгін сіздерге супер қабілетке ие болған кішкентай бала жайындағы сериалды баяндап беретін боламын. Сериал ғылыми фантастика жанрында 2019 жылы шыққан Мойзен супергерой деп аталады. Бейне басталмай тұрып, каналға жазылып лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Сериал Аталанта қаласынан бастау алады, әдеттегі күндерінде анасы Никол жұмысқа дайындалуда. Ал баласы Дион өзінің жаңа мектебіне Никол жұмысына кешігіп жатқандықтан асығып жүр. Ал баласы таңғас мен асығар емес. Никол баласына тезірек ыдысыңды жина деп бұйырады. Дион енді алып бара жатқан кезде шалынып құлайды. Ең қызығы ыдыс ішіндегі жарма құламай ауада қалықтап тұр. Алайда анасы келе салысымен әлгі жармалар жерге құлап түседі. Көліктің ішінде отырған Никол өзін сиқыршымын деп ойлап сиқырлап көруде, бірақ ештеңе шығар емес. Жаңа мектепке келген Дионның мүгедек қызы Эсперансаны есептемегенде жаңа достары әзірге жоқ. Ал Николды тағы кешіккендіктен жұмыстан шығарып жіберді. Күндіз оларға Дионның кіндік әкесі мен қайтыс болған күйеуінің ең жақын досы келеді. Никол өзінің күйеуімен өткізген бақытты сәттерін есіне алып жатқанда Пет Дионды өзімен бірге алып кетеді. Олар кафеде супербатырлар жайлы әңгімелесіп отыр. Пет супербатырлар жайлы көп білетін секілді. Сонымен қатар Дионға анасы тыйым салынған тәттілерді алып береді. Кешке таман Пет баланы үйіне алып келеді. Екеуі әңгімелесіп отырғанда Дионның сиқырлы қабілеті оянып заттар аспанда қалықтай бастайды. Анасы болса ештеңені түсінер емес, баласына мыналарды тоқтат деуде. Күшін әлі игеріп үйренбеген Дион қалай тоқтатарын білмейді. Кенеттен ары бері ұшып жүрген заттардың жылдамдығы артып Николды жаралайды. Барлығы аяқталғасын дереу ұлын ауруханаға алып барады. Әпкесінде болған оқиғаның бәрін айтып беруде біз күткендей әпкесі оның сөздеріне сенбейді. Бұл сенің психикалық ауытқуыңнан деп кетіп қалады. Таңертең баласын алған Никол өзен бойындағы үйге алып барады. Дионның әкесі осы жерде бір әйелді құтқарып қаламын деп қайтыс болыпты. Баласымен бірге балық аулап сергу үшін қайыққа отырып өзеннің ортасына қарай барады. Әзірге балық аулаулары сәтсіз. Бұған ренжіген Дион өзінің ойлау күшімен су астындағы балықтардың бәрін сыртқа шығарады, бірақ оларды қайта түсіру Дионға оңайлыққа түспейді. Осының салдарынан өзен айналасындағы ағаштар теңселіп сына бастайды. Осындай бұтақтардың бірі Дионды суға құлатып түсіреді. Анасы дер кезінде ұлын құтқарып қалады. Баласын ұйықтатқан Никол күйеуінің киімінен әлгі күйеуі құтқарып қалған әйелдің номерін тауып алады. Баласының сыртта тұрғанын көрген ана дереу оған жүгіріп барады. Ауа райы бұзылып қатты жауын басталып кетті. Ал өзен жағасында қорқынышты елестердің кейпі пайда бола бастады. Қызықтаған Дион елестерге жақындауда. Никол кенеттен күйеуінің елесін көреді. Күйеуі баланы алып тезірек бұл жерден кет деп айғайлауда. Ал ертеңіне шерік келіп кешегі ауа райы кезінде жоғалған әйелдің суретін көрсетеді. Никол бұл әйелді көрмегенін айтады. Осыдан кейін күйеуінің досы Петке хабарласады. Оған құтқарып қалған әйел Шарлоттаның нөмірін тауып алғанын айтып, оған қоңырау шалғысы келетінін айтады. Пет болса, әлгі әйелдің нөмірін айтып жібер, мен оны базаға салып кім екенін айтып беремін дейді. Бірақ Никол оның көмегін қажет етпейтін секілді, барлық істі жеке өзім шешемін деген Никол тұтқаны қояды. Серуендеп жүрген Дион болса, өзінде тағы бір ерекше қабілет бар екенін анықтайды. Анасының көз алдында ойламаған жерден ағаштың үстіне телепорт жасайды. Әдеттегінде Дион қабілетінің күшін қайтаруды білмейді. Саталып келген анасы баланы жерге түсіріп алады. Ал Пет болса, досы құтқарып қалған әйел туралы ешкімге айтпай ақпарат жинауда. Сөйтсе Петте қайтыс болған Дионның әкесі Марк істейтін компанияда істейді екен. Өздерінің бастықтарына барып әңгімелесуде. Өзінің Марк маңызды рөл ойнаған құпия проектіде жұмыс істегісі келетінін айтады. Марк істеп жатқан кезде мен оған көмектескен болатынмын деген дәйектер келтіруде. Алайда бастығы қандай да бір себептермен Петті құпия проектіге жұмыс істеуге рұқсат бермей қояды. Николға тезірек қалаға оралуға жет, себебі ауруханадағы жұмысқа әңгімелесуге шақыруда. Көліктеріне жанармай құю үшін заправкаға келіп тоқтайды. Дион онда да өзінің ерекше қабілеттерін бақылай алмауда. Осылай олар ауруханаға келіп, Никол баласын жалғыз қалдырып бөлмеге кіріп кетеді. Ал Дион болса Петпен бірге бейне ойындар ойнауда. Әдеттегінде тағы да Дионның ерекше қабілеттері оянып кетеді. Осының салдарынан Николдың жұмысқа орналасу әңгімелесуі сәтсіз өтеді. Олар үйлеріне оралады. Дионға кешке таман Эсперанса келеді. Дион оған өзінің тығылатын орнын көрсетуде. Өзін қозғалтқыш мимын деп атап, ой арқылы заттарды қозғалта аламын деп мақтанады. Бірақ өзінің шынайы күштері туралы қызға ештеңе айтпайды. Қайта оралған Пет болса, тағы да Николға өзінің көмегін ұсынады. Себебі оған Дионның құндылығы жоғары екен.
сол үшін не болған толығырақ білгісі келеді. Сосын Николдан кешірім сұрай бастайды. Осы кезге дейін сені жақтырмағаным үшін деп. Ал үй ішінде отырған дейін болса, терезе арқылы құлап қалған қуыршақты көреді. Өзінің ойлау күш арқылы оған көмектесуге тырысуда. Алайда оның қабілеті басқаша жұмыс істеп, оны көшенің қақ ортасына алып барады. Көлік соғуға аз қалғанда анасының құшағына телепорт жасап үлгереді. Ал өз көзіне өзі сенбеген Пет болса, осылай Дионның ерекше қабілеті жайлы хабардары болады. Үшеуі үйге қайта кіреді. Бала мен Пет анасын көндіруге тырысуда. Мен Дионның ұстазы боламын деп. Дион тағы да өзінің қабілетін Петке көрсетеді. Бұны көрген еркек мәз. Өзінің ерекше қабілеттерін мақтап, ұнататын адам пайда болғанына Дион да разы. Осылай Пет Дионға өз күшін бақылауға алуға мүмкіндік беретін теория айтады. Дионға әкесінің сағатын береді. Дион осы сағат арқылы өз күшін бақылап үйренуі қажет. Алайда мектепте отырған Дионның сағатын Джонатан есімді бала тартып алады. Бұған ашуланған Дион өзінің ерекше қабілетін пайдаланады. Мұғалім келіп оларға неге төбелесесіңдер деп сөгуде. Джонатан көбірек кінәлі болғанына қарамастан мұғалім Дионға көбірек ұрсады. Сөйтсе мұғалім қара нәсілділерді ұната бермейді екен. Ал Никол болса күйеуі құтқарып қалған Шарлоттадан қоңырау алады. Осылай Дионды Петке қалдырып өзі кездесуге аттанады. Сөйтсе Шарлотта да ерекше қабілетке ие екен. Ал Пет балаға жергілікті балдармен бірге баскетбол ойнайық деген ұсыныс айтады. Ал Шарлотта болса өзінің ерекше күшін қалай Исландияға саяхаттап барғанда алғанын айтуда. Сол жерде бірге болғандардың барлығы осындай ерекше қабілетке ие болыпты. Ең қызығы олардың ішінде Николдың күйеуі Марк те болған екен. Осы кезде Никол қатты жаңбыр жауған кезде өзінің елестерді көргенін айтады. Неге екені белгісіз, бұны естіген Шарлотта алды артына қарамай қашады. Бұл уақытта Дион мен Пет баскетбол ойнап жақсы көңіл көтеруде. Бір жағынан бұл күшін бақылай алмай жүрген Дион үшін жақсы жаттығу болды. Үйге келген Никол бұл туралы Петке айтады. Бұны естіген Пет кішкене өкініп қалады. Ерекше қабілетке ие бола алмаған үшін. Сөйтсе Пет те сол күні Исландияда болыпты. Алайда ғимаратта отырып қалып кеткен. Жатар алдында Никол баласына мұғалімнің неге көп ұрсатынын түсіндіріп беруде. Сөз соңында сенің бұл жерде ешқандай кінәң жоқ дейді. Дион ұйықтап қалғасын Никол әлгі Шарлоттадан хат алады. Хаттарса найзағай ойнап қатты жаңбыр жауған күннің бейнесі. Ең қызығы найзағайдың ішінен Никол адамның кейпін көреді. Осылай сериалдың да алғашқы бөлім аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.